6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Тотығыз, осында жүргенімізге біраз болды. Нәтиже шығаратын кез келді. Сен қалай ойлайсың? Дұрыс. Келесі жолы қарумен жаттығамын. Көресің әлі. Мен мәмлүктердің ең үздігі боламын. Несі бар? Султан Бейбарыстың өмір жолын естідің ғой. Мысырға тұтқын болып келіп, осы елдің ең әділетті, ең құдіретті патшасына айналды. Өйткені ол өзіне сене білді. Демек, біз де өзімізге сенуіміз керек. Султаным, қош келдіңіз. Сізді мұнда келет деп ойламадым. Сен мен тағы бір сырыммен бөліскелі келдім, Жафар. Жарайды, мен де сізден ештеңе жасырмаймын, Султаным. Кешкі шаһарды аралауға қалайсың? Әрине, Султаным, мен дайынмын. Ендеше, мына киімді кигенің жөн. Келіңіздер, Бағдаттың құрмасы мен халвасы, Шамның алмасы мен қауын қағы бар. Теңіз асып жаханнан келген жаңғақ та осында. Алыңыздар! Маған үш қадақ халуаңнан, екі қадақ құрма мен жаңғағынан салшы. Қауын қағынды да ора. Балаларым тәтті жемегелі қай заман бір құмары қансын. Пақ шіркін, бүгін тым жомартсыз ғой, бекеш. Мен емес, Султанымыз Бейбарыс жомарт десеңші. Мысырдың жесірі мен жетіміне ақша үлестіріпті. Сол несібе бізге де жетті. Я, естіп жатырмыз. Халық дән риза. Біздің де саудамыз қызып, қорымыз өсіп жатыр. Мінекейіңіз қымбаттым. Султанымызға жаратқанның нұры жаусын. Айтқаныңыз келсін, бекеш. Келіп тұрыңыз. Уа! Мынау Әл-Фарабидің көркем сөз туралы трактаттары ғой. Осы кітапты іздеп жүрген едім. Жақсы болды. О, Әл-Фарабиді оқысан ғылымның шыңына самғағаның. Қанатың далмасын қарағым. Ал Ибн Синаның еңбектері бар ма? Әрине бар, қазір. Мұнда Ибн Синаның емшілік қағидаттары болса, мұнда аспан әлемі туралы көзқарасы жазылған. Керемет, бәрін алам. Бүгін тіпті көңілдісің ғой, шәкірт. Жүзің нұр шашып тұр ғой. Султан Бейбарыс білім қуған шәкірттерге дирхам үлестіріпті. Соның қолдауы ғой. Бүгін Мысырдың бар шәкірттері үшін бақытты күн десе болады. Алла ұзағынан сүйіндірсін. Султанымызға Алланың рахымы болғай. Султаным, сізді Мысыр елінің кәрі жасына дейін бәрі ардақтайды. Оның құпиясы неде? Патша халқымен бірге болғанда ғана оның жай-күйін түсінеді. Халқынан қол үзіп, сарайдың алдамшы ақпарына арқа сүйеген патша әділ бола алмайды. Менің қарапайым жанның кейпіне еніп, осылай ел аралайтыным сол үшін. Мұның сыры осында, Жафар. Расында мен сізді осы емде көргенде мүсәпір біреу деп ойлағанмын. Сұлтан екеніңіз үш ұйықтасам түсіме кірмейді.
осы жерден оңға жүрейік. Сен бұл жерді білесің бе? Әрине, сұлтаным. Керуен сарайдың маңы ғой. Маған Қайыр шаһарының әрбір тастаныс. Армысыздар. Мал жан аман болар. Армыз аман біз, құрметтім. Дәмге түстіңіздер. Қонақ болыңыздар. Құдай жар болсын. Дәмі өзгеше екен. Бұл не сусын? Бұл қымыз. Жылқының сүті. Жылқының сүтін ішеме? Қызық екен. Бұлар кімдер? Түркі даласынан келген керуеннің адамдары. Ұқтым. Сіз келген даланың адамдары екен ғой, сұлтаным. Қымыздың иісі өзгеше екен. Бұл менің даламның иісі. Түркі даласында киік оты деген шөп болады. Жұпар иісі өзгеше. Міне қызық. Мына бейтаныс жандар қасында Мысырдың қасиетті сұлтаны отырғанын білмейді ғой. Сол түркі даласына шыққан сұлтан. Сонда қалай? Олар сізді танымаса, не үшін сыйлап, қонақ етіп отыр? Түркі халқы үшін даланың несібесі бәріне ортақ. Даладағы кез келген адамға барымен бөлісіп, құрмет көрсету олар үшін парыз саналады. Патшасың ба, қарасың ба, байсың ба, кедейсің бе, бәріне тең қарайды. Түркілер өзгеше халық екен. Әр кезде елімді сағынам. Осында келіп мауқымды басам. Білесің бе, Жафар? Кейде бүкіл патшалығымды тастап, сол сары далама оралғым келеді. Біле білсең, сен менен бақыттысың. Өйткені өз елің, өз жеріңдесің. Сондықтан оны бағалай біл. Мен Сұлтан Бейбарыстай патшаның арманы жоқ шығар деп ойлаушы едім. Қателесіппін, сұлтаным. Жаныңызды енді түсінгендеймін.